Қайырлы күн баршаңызға! Мен бүгін сіздерге Инстаграмда хит болып жатқан товарды қалай таңдау керек, көрсетемін. Ең әуелі переводчикқа кіріп, өзімізге керек затты жазамыз. Маған женская сумка керек. Женская сумка қытай тіліне аударып аламыз, копировать етеміз. Пиндуодуо приложениесінің іздеу бөліміне апарып, вставить етеміз. Енді осы сөздің алдына ағылшын тілінде инс деген сөзді қосамыз, іздейміз. Яғни осы жерде Инстаграмда хит болып жатқан заттың барлығы көрсетіледі. Қара белгіні көріп тұрған болсаңыздар, міне, қараңыздар, бұл қара белгі качествосы өте керемет деген мағынаны білдіреді. Қорықпай заказ бере берсеңіздер болады. Міне, көрдіңіздер ғой, қара белгіні көріп тұрсыздар ғой. Міне, әр бір заттың алдында, яғни ссылканың алдында осындай қара белгі болатын болса, бұл качествосы күшті деген мағынаны білдіреді. Осылай, мына качествосы жақсы заттарды, бренд заттарды осылай таңдап алсаңыздар болады.